Türkistan oblasında bugünkü epidemiologiyalık ahvalga baylanıstı karantin rejimi 8-ci mausumga deyin uzartıldı. Osıgan oray öngirde birkatar şektevler saxtaladı. Bul turalı Türkistan oblasının akımı Ömirzak Şökeyev onlayn brifingte mälimdedi. Ауа арқылы тез тарайтын бұл дерттің әзірге нақты вакцинасы жоқ. Дәрігерлер қауымы күн түн демей вирусты жеңу жолында талмай еңбек етуде. Карантин талаптарын сақтамағандарға айыппұл салынады. Атап өтейік, соңғы ақпаратқа сәйкес облыста коронавирустық инфекцияның расталған 337 жағдайы тіркелген. Оның ішінде 107 адам қазіргі таңда ауруынан айығып үйлеріне оралды. COVID-19 инфекциясының барына күмән келтіретін адамдар көшеде қыдырып, туған туысының үйіне барып жүр. Балалар бір-бірімен ауылларда бірге ойнап, бір-бірімен тығыз байланыста жүр. Бұл дұрыс емес қой деп ойлаймын. Аталған вирус қазір облыс көлемінде әр ауданда кеңінен тарап барады. Алдын алмасақ, салдары жаман болмақ. Балаларға жұққан ауру оның бойында білінбегенімен, үлкен қарияларға жұқса оларға өте ауыр тиеді. Отбасыларымыздың, туған туыстың, ата-анамыздың амандығын ойласақ, әлі де карантин режимін сақтауымыз қажет. Осыған орай, тұрғындардың денсаулығы мен өмірін қорғау мақсатында облыстық бас санитардың қаулысына сәйкес, Түркістан облысында карантин режимі 25 мамырдан 8 маусымға дейін ұзартылды. Бұл ретте көрші аймақтар мен шекарадағы санитарлық блокбекеттер жұмысын жалғастырады. Тұрғындарға қала аралық, аудан аралық жолдарға қатынауға қойылған шектеулер күшінде қалады. Тек халықтың тіршілігін қамтамасыз етуге өте қажетті азық-түлік, заттар мен өнеркәсіп, құрылыс нысандарындағы және ауыл шаруашылық жұмыстарына қажетті өндірістік тауарлар мен материалдар, медициналық заттар тасуға рұқсат қағазы бар автокөліктер мен азаматтар және медициналық көмек қажет болған азаматтар ғана облыс аумағына кіріп шыға алады. Карантиндік шектеулерді осы уақытқа дейін кемшілікке берілген жағдайлар тіркеген болатын. Оның ішінде 565 жағдайда әкімшілік хаттама толтырылып, әкімшілік сотқа өткізілген болатын. Оның ішінде 404-іне айыппұл салынып, 60 жағдайда қамауға алынған болатын. Қалған істер қазіргі таңға қаралуда. Бұл жұмыстарды күнделікті бақылауда болады. Сондықтан мен тұрғындарға айтарым, тек қана осы аурушаңдықтың болдырмау, төмендету тек қана өзіміздің әр тұрғынның өзінің қолында. Сондықтан да дәрігерлердің және де басқа мамандардың арнайы айтқан үгіт насихат сақтану шараларын бұлжытпай орындауға шақырамын.